Онсыз да түтінге тұншығып отырған Теміртауда жанған шиналардың есі тіптен сұмдық. ArcelorMittal Теміртау бригадалары осылайша қатқан су құбырларын жібітуге әрекеттеніп жатқаны бір бұл емес. ArcelorMittal Теміртаудың баспасөз қызметінің мәліметінше Сергиополь жерүсті магистральдық су құбыры 16 қаңтарда қатып қалған. Мұздатылған учаскенің ұзындығы 3 километр. Су айналымын қалпына келтіру үшін арнайы техника ұйымдастырылды. Комбинат пен мердігер ұйымдардың жұмыс күші жұмылдырылды. Рас, олар құбырды қандай технологиямен жылытатынын нақтыламайды. Айта кетерлігі, ауыз сумен жабдықтауда ешқандай шектеулер болған жоқ.